Күміс бағамына тоқтала кетейік. Дәл қазіргі сәтте АҚШ доллары 529 да 5 теңгеге тең болып тұр. Евро 547 теңге. Ресей рублі 5,19 теңгеге тең. Әзірге осы. Өзге де ақпарат туралы толығырақ авторадио.kz ақпарат сайтынан біле аласыздар. Набира Алманова, бұл Авторадио Қазақстан. Ауа райы болжамы. Бүгін Петропавл, Көкшетау, Қостанай қалаларында 7 градус суық болады. Павлодар, Екібастұзда минус 5. Түркістан, Шымкент, Тараз қалаларында 4 градус жылы, Қызылордада минус 3, Атырауда 0 градус, Ақтауда сынап бағанасы 2 градусқа дейін жоғарылайды. Ақтөбе, Оралда минус 3, Семей, Өскеменде 5 градус суық, Қарағанды, Теміртау, Жезқазғанда минус 8, Балқашта 9 градус нөлден төмен, Талдықорғанда минус 3, Астанада 6 градус суық, Алматыда 0 градус. Авторадио. Тек алға қозғалыс.